Ассаламу алейкум, қадірмен көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтары студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Балық шаруашылығына басымдығы зор. Алдағы 10 жылда елде 545 шаруашылық құрылады, екеуі Алматы облысында. Кегенде үміт сәулесі орталығы ашылды. Онда ерекше қамқорлықты қажет ететін 1,5 жастан 18 жасқа дейінгі балалар тегін ем алады. Өңірде спорттық гимнастика дамып келеді. Жетісулық жасөспірімдер Қазақстан чемпионаты мен кубогына дайындалып жатыр. Алдағы 10 жылда елімізде балық шаруашылығы қарқын алады. Су ресурстарындағы балық өсіру көлемін 600 мың тоннаға жеткізу, экспортын 300 мың тоннаға артыру көзделген. Бастама жуырда қолға алынған мемлекеттік бағдарлама аясында іске асады. Ол үшін жаңадан 545 балық шаруашылығы құрылмақ, екеуі Алматы облысында. Балықта баққанға бітеді. Жетісу жері бүгінде балық өсіруге аса қолайлы аймақ. Солтүстікте Балқаш, шығыста Алакөл айдындар болса, оңтүстік батыста Қапшағай көлі ағып жатыр. Былтыр балық шаруашылығымен айналысатын шаруалар 1000 тонна тауарлы балық аулады. Биылғы меже 13 000 тонна. Ол үшін облыста құны 1,9 миллиард теңге болатын 6 жоба іске асады. Алматы облысында 212 балық шаруашылығы су айдындары мен учаскелері бар. Оның 51 субъектіге 95 участкілері бекітіліп берілген, қалған 117 участкі қазіргі таңда резервте тұр. 2030 жылдарға Алматы облысында 25 000 тонна балық өндіруіміз қажет. Осындай жоспар бекітілді. Алматы облысында биыл теңіз балықтарын өсіретін зауыт салынады. Бұл туралы Ауыл шаруашылығы министрлігі ресми хабарлады. Жаңа жоба Талғар ауданында жүзеге аспақ. Жоспар бойынша жабық сумен жабдықтау қондырғыларында теңіз балықтарын өсіретін қазақстандық чехиялық зауыт болады. Мұнда жылына 1,5 тонна клариус шайыны мен барамунди өсіріледі. Ал тағы бір шаруашылық мемлекеттік жекеменшік әріптестікпен іс бастайды. Оған осы Талғар өзенінің жағасынан 1 гектар 300 жер берілейін деп отыр. Акиматтың қолдауымен. Бұл жоба негізінен 25-ші жылға дейін, мысалы, жоспарланған 25-ші жылдан бастап, бізде балық, жаңағы карп дейміз, 56 тоннаға дейін, 100 тоннаға дейін, сазан 50 тоннаға дейін, форель 50 тоннаға дейін өсірілуге керек, халыққа берілу керек өзі. Биылдан бастап елде балық шаруашылығы комитеті құрылды. Жаңа жылдан кейінгі жаңашылдық саланы 2030 жылға дейін дамытуды көздейді. Басты мақсат кенжелеп қалған істі ілгерлету, мемлекеттік қолдау аясын кеңейту, балық жемі өндірісін жолға қою. Кәмшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетісу арнасы, Талғар ауданынан. Биылдан бастап еліміздің жоғарғы оқу орындарының түлектеріне мемлекеттік үлгідегі диплом берілмейді. Бірнеше жылдан кейін барлық университеттер өз үлгісіндегі дипломды ұсынады. Бұл туралы еліміздің бас мұғалімі мәлімдеді. Асхат Аймағамбетовтің ақпарынша жаңа өзгеріс жаңа оқу орындарының беделіне, білім сапасына, профессорлық оқытушылық құрамына кепіл береді. Ендігі уақытта мемлекеттік үлгідегі бірыңғай диплом болмайды, деді ол. Ал оқу орнын тәмамдаған түлектердің 50% жұмысқа орналаса алмаған жағдайда жоғары оқу орындары лицензиясынан айырылмақ. Және бір жаңалық, 2021 жылдан бастап сапаны қамтамасыз етудің шарасы ретінде сертификаттау процедурасы да енгізілмек. Пандемия мамандықтар сұранысына әсер етті. Онлайн жұмыспен көптеген сала қызметкерлері қысқартылды. Сұраныс төмендеді, әлемде әбігерге салған індет қоғам ойын өзгертті. Сондықтан жастар қазірден бастап болашақ мамандық таңдау мәселесіне жауапкершілік танытуда. Қазір сарапшылар жойылып кету қаупі бар мамандықтарды болжады. Тілшіміз Мәдина Берікқызы сараптап көрді.
Мамандық таңдау, өміріміздің бір кірпішін дұрыс қалау. Аружан Алимғазина 11-ші сынып оқушысы. Бала кезінен аудармашымен халықаралық қатынаста қызмет атқаруды армандаған. Сол үшін ОБТ-да таңдау пәніне ағылшын тілін таңдады. Бірақ былтырдан бері өз ойын өзгертті. Айтуынша елдегі пандемия райынан қайтарды. Қашықтан білім алғанда мұғалім қадірін түсіндік дейді. Сондықтан болашақта ұстаз болуды мақсат етті. Орыс тілі пән мұғалімдерінің жетіспеушілігі аздығы мен осы шешімге тартты. Пандемия кезінде шынымен балалармен жұмыс істейтін, балаларға бар күшін салатын, бар білімін беретін мұғалімдер аздығын көрінде, сол үшін өзімде мұғалім болғым келді. Талдорандағы Мұхтар Арын атындағы нөмірі 24-ші мектеп-лицейін биыл 66 түлек тамамдайды. 65-і ұлттық бірыңғай тестілеуге қызу дайындық үстінде. Мұғалімдердің айтуынша, биылғы карантин оқушылардың таңдау пәніне ерекше әсер еткен. Алдыңғы жылы тіпті 5 бала осы медицина мамандығын таңдап жоғары оқу орнына грантқа түскен болса, өткен 2019-2020 оқу жылында бұл өсім 12-ге көтерілді. Бұл цифра бізде 20 оқушы. Яғни 20 оқушы бізде медицина мамандығын таңдайын деп отыр. Таңдап сол бойынша дайындық жүргізуде. Коронавирус қоғамдағы бір мәселені анықтап берді. Дәрігерлер абыройын арттырды, еңбектерін бағалатты. Адам өмірі үшін күрескен мамандар тапшылығын байқатты. Содан болар, бүгінде болашағын медицинамен байланыстырғысы келетіндер көп көрінеді. Оған бір ғана дәлел. Талдықорған жоғары медициналық колледжінде былтыр 400-ден аса оқушы түскен. Оның дені қызыл аттестат иегерлері. Тіпті алтын белгі де бар. Колледжде 1356 студент оқиды. Биылғы жыл 480 бала қабылданды, соның ішінде 23 бала қызыл аттестатпен қабылданды. 12 бала ата-ананың қамқорлығынсыз қалғандар, олар бізде тегін оқытылады, және бір алтын белгімен қабылданды. Еңбек бағдарламасы бойынша 94 бала бітірейін деп отыр. Бәрі сұраныспен келген аудандарға жіберіледі. Тәж-тажалы халықтың өмір сүру дағдысын өзгертті. Халық онлайн жұмыс істеді. Мемлекеттік қызметтің дені электронды форматқа өтті. Тұрғындар бұл жағдайға біртіндеп бейімделді. Пандемия кезеңінде IT мамандары, тасымалдау қызметі, такси, заңгер, кол оператор және тағы да басқа мамандарға сұраныс артты. Пандемияда онлайн қызмет қарқынды дамыды. Әлемді әбігерге салған індет елдегі цифрландыру процесін жылдамдатты. Сәуелсіз сарапшы Нұрлан Жанай осылай дейді. Айтуынша, болашақта мына мамандықтардың жойылып кету қаупі бар. Алдағы 5 жылда банктің 80% IT технологиялардан тұрады дейді. Мына көлікті жөндейтін кезде неше түрлі эстодағы мамандықтың барлығы ертең жойылады. Өйткені қазір көліктердің бәрі ішінде программа онша білінбейді. Бұдан кейін көліктердің бәрі компьютермен келеді, антивирус орнатады, смарт үй деген пайда болады. Судың ағуы, жарықтың жануы мысалы, барлық жаңа төлейтін жаңа кеска, неше түрлі төлемдердің барлығы компьютер болады. Қоғамда қашанда сұранысқа ие мамандықтар бар. Олар әрине мұғалімдер мен дәрігерлер. Ас адамның арқауы. Сондықтан азық-түлік өндірушілермен тағамдану солардың тізімінде. Мұнан бөлек шаштараз, тігінші және тағы да басқа сынды тұрмыстық қызмет көрсететін маман иелері бар. Мадина Берікқызы, Жайық Құрманбаев, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Кеген ауданында үміт сәулесі орталығы ашылды. Бұл ерекше қамқорлықты қажет ететін балаларға арналған күндізгі емдеу мекемесі. Мұнда 1,5 жастан 18 жасқа дейінгі балалар тегін ем алады. Кеген ауданында 87 ерекше күтімді қажет ететін бала бар. Оның 29-ы арнайы әлеуметтік қызметті үйде алады. Сондықтан мүмкіндігі шектеулі балалардың ата-аналары дәл осындай орталықтың ашылғанын армандаған еді. Бұл олардың балаларының ем алып, оңалуына ықпал етеді. Енді мұнда бір мезетте 25 бала кәсіби көмек алады. Бізде бұрын мынандай нелер болған жоқ. Мына ашылған орталықтың несіне көп ризамын. Балаларымыз осы 16 орталығына келіп жүр бұрыннан. Іс шаралар қолданып барлық нелерде елеусіз қалдырмайды бізді. Үйімізге де келіп тұрады, үйге де келіп өтпей қалған сабақтарын өтіп сөйтіп жүреді ылғи. Рахмет мына осындай не ашып халқымыздың бізге қамқорлық жасағандығына.
Орталықта балаларды сауықтыруға барлық жағдай жасалған. Мамандарының барлығы білікті. Мұнда кебейм алушылар дефектолог, психолог мамандар қызметін алылады. Тағы дене шынықтырады, массаж қабылдайды. Бастысы барлығы тегін. Сондай-ақ олар үшін мәдени және мерекелік шаралар да ұйымдастырылады. Облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының айтуынша, балалар орталықта таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін болады. Бұл олардың ата-аналары үшін де ыңғайлы. Бұл орталық 25 балаға арналған орталық. Ертең-ерте баланы үйден алып кетеді инватаксиминен, кешке жақын баланы инватаксиминен үйіне апарып тастайды. Тағы да бір жақсы жері атана, баланың атанасы жұмыс жасауға мүмкіндігі болады. Сондықтан да бұндай орталықтар, облыстың барлық аудан орталықтары қамтылуы туралы тапсырма беріліп, сондай мақсат қойылып отыр. Биылғы жылдың өзінде 5 орталық іске қосылады. Және де бұл тарапта жұмыс арғарай жалғастырылады. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев өз жолдауында мүмкіндігі шектеулі балалар үшін оңалту орталықтарын ашып, денсаулықтарын қалыпқа келтіру үшін барынша жағдай жасау қажет деген еді. Осы бағытта Алматы облысы алға қойған мақсаттар мен жоспарларды кезең-кезеңмен жүзеге асыруда. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжаркенова, Ерболат Антелев, Жетісу телеарнасы. Кедергісіз орта келешек кепілі. Алпамыс қоғамдық бірлестігінде мүмкіндігі шектеулі азаматтар үшін ерекше жоба іске асуда. Олар нарықта сұранысқа ие киімдер тігіп, нәпақаларын тауып отыр. Ерекше күтімді қажет ететін бұл жандар халықты жүннен жасалған белдемше, аяқ киім және тағы басқа өнімдермен қамтуда. Алпамыс қоғамдық ұйымында жұмыс қызу. Еңбекқор қыз-келіншектер күннің суығына байланысты киізден жылаяқ киім тігіп жатыр. Үшінші топтағы мүмкіндігі шектеулі Самал Есенбаева қажетті өнімді әрлеп сәнін келтіруде. Жүнге светной жағынымен, инемен қадап отырамыз. Адам өмірі, өмірінде жаңа қалай жарық дүниен көргенде жаңа дүниеге қандай ашық жарқын сондай адамның өмірін келтіріп тұр. Мүгедектерді жұмыспен қамту, отандық өнімдерді көбейту. Осы екі маңызды мәселені Алпамыс қоғамдық ұйымы біріктірген. Ерекше жоба 3 жылдан бері жүзеге асырылып келеді. Алғашқы кезеңде Сорос Қазақстан қоры демеушілік танытқан. Бөлінген қаржыға қажетті құрал-жабдықтар алынды, оқыту өткізілді. Қазір қоғамдық бірлестік ешқандай қолдауды қажет етпейді. Өзін-өзі қамтуға қауқарлы. Дайын өнімдердің барлығын нарыққа шығарамыз, Талдықорғанда саудалаймыз, түскен қаражатқа қажетті заттар алынады, жұмысшылар жалақысы төленеді. Жалпы бұл мүмкіндігі шектеулі азаматтардың қоғамнан тыс қалмағанын сезіндіреді. Мұнда қазір 25 адам жұмыс істеп жатыр. Қоғамдық бірлестікте жылаяқ киімдер, көйлек, пальто және тағы да басқа киімдер тігіледі. Қазір ұйымдастырушылар белдемше шығаруды қолға алды. Айтуларынша тауарларға сұраныс жоғары. Талдықорғанда істерін ілгерілеткендер болашақта отандық өніммен облыс аумағын қамтуды көздейді. Мадина Берқызы, Надежда Белова, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Он сегізінші қаңтардан 19-на қараған түні православ христиан дінін ұстанушылар үшін крещение мерекесі өтеді. Облыстағы күрделі санитарлық-эпидемиологиялық жағдайға байланысты биыл дәстүрлі жаппай шомылуға тыйым. Десе де діни ұйымдарда санитарлық нормалар мен талаптардың сақталуымен құлшылық етуге рұқсат. Бұл туралы Жетісу медиалаңында өткен брифингте төтенше жағдайлар департаменті мамандары мәлімдеді. Мейрам түні құтқарушылар тұрғындардың шомылуы мүмкін өзен көлдерде күшейтілген кезекшілік жұмысын атқарады. Адамдарға көп шоғырлануға мүмкін алаңдар қатаң бақыланады. Біз бүгін тұрғындарға суға шомылуға болмайтынын ескерту үшін түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Арнайы ойықтар биыл жоқ. Жұртшылықтың жиналуына жол бермеу мақсатында біздің тараптан рейдтік жұмыстар жүргізіледі. Мұның бәрі тұрғындардың қауіпсіздігі үшін. Алматы облысындағы Үшарал Достық тас жолында 12 техника қар құрсауынан шығарылып, 24 адам құтқарылды. Бұл соңғы екі аптадағы 16 қаңтарда тіркелген көрсеткіш. Тас жолдың 130 шақырымында 9 жүк көлігі жолда тұрып қалған. Онда жалпы 12 адам болған. Кептеліс орын алған жерге төтенше жағдайлар департаменті мамандары сол күні кешке жеткен.
құтқарушылар жолаушыларды дереу қауіпсіз аймаққа, яғни Жалаңашкөл темір жол бекетіне эвакуациялаған. Порывы ветра достигали свыше 25-30 метров в секунду. Қыс басталғалы Алагөл Үшарал Достық тас жолының ауа райына байланысты 8 дауылды ескерту жарияланды. 12 жол жабылды. Тұрғындарға айтарым, жол қозғалысының шектелуімен қарлы боранның болуы туралы дауылды ескертпелерді елемеуге болмайды. СМС хабарламаларда көрсетілген бағыттар бойынша қозғалысты шектеу керек деп жеткізгім келеді. Енді жаханда болып жатқан соңғы жаңалықтарға құлақ түрсек. Шектеу шараларынан әбден шаршаған австралиялықтар наразылық шеруіне шықты. Ал Қытайда індет қайта күшейіп, аурухана изоляторлардың құрылысы басталды. Онда 3000-ға жуық палата болмақ. Жахан жаңалықтарын көріңіздер. Австрия астанасы Венада шектеу шараларынан әбден мезі болған халық ереуілге шықты. Қала көшелеріне шамамен 6000 тұрғын жиналған, басым бөлігі студенттер мен кәсіпкерлер. Олар карантин шаралары экономикалық жағдайларына кері әсерін тигізгенін, күнкөріс жағдайларының қиындығын айтып шағымданған. Білімгерлер қашықтан оқытудан шаршағанын жеткізген. Ел билігі карантинді қаңтардың 24-ке дейін ұзартуды ойлап отыр. Айта кетейік, пандемия басталғалы елде 400000-ға жуық адам COVID-19-ды жұқтырып, 7000-ы көз жұмған. Ал Қытайда індет қайта өршіді. Осыған байланысты ел билігі науқастарды жатқызатын изолятор салуды бастады. Нысан Хэби провинциясында бой көтермек. Оқшаулау ауруханасының аумағы 33 гектар. Онда 3000-ға жуық палата дайындалады. Айта кетейік, өткен тәулікте Қытайда 115 адамнан қауіпті ауру анықталды. Оның 90-ы осы Хэби аймағында тіркеліп отыр. Индонезияның Сулавеси аралында 45000 жылғы тарихы бар көне үңгір табылды. Ғалымдар онда ежелгі адамдар тұрғанын анықтаған. Оған жартас қабырғаларына салынған доң суреттері дәлел. Сол заманда жергілікті тұрғындар дәл осы жануарды аулап күн көргендей зерттеушілер. Олардың суреті салынған жартастар бұған дейін де Сулавесидің көне мәдениетінде кездеседі. Жаңа олжа бұл үңгірдегі кескіндеменің әлемдегі ең көне үлгісі ғана емес, сонымен қатар адамдардың Сулавесиде болғаны туралы айғақ. Ғалымдар бұл аймақта Homo sapiens, яғни саналы адамдар 65000 жыл бұрын аяқ басқанын айтады. Сондықтан Сулавеси аралында 45000 жыл бұрын тұрғындардың болуы таңғаларлық емес. Алда мамандар жәдігерлерге тереңінен зерттеу жүргізетін болады. Топтаманы ғалымдар ақпараттармен дайындаған Амина Құдайберген, Жетісу арнасы. Қазақстанда эпидемиологиялық жағдай күннен күнге ушығып барады. Мәселен, бір тәулікте 1003 адамнан коронавирус анықталды. Басым бөлігі Павлодар өңірінің тұрғындары, 155 жағдай тіркелді. Ал елордада 125 адамнан COVID-19 анықталды. Сондай-ақ Алматы қаласы, Ақмола, Қостанай және Алматы облысында қауіп дерт дендеп барады. Сондықтан жергілікті билік карантиндік шаралар туралы қаулыға өзгерістер енгізді. Айта кетейік, коронавирусқа шалдыққан жалпы адам саны 170000-ға жуық. Елімізде 1 наурыздан бастап теміржол билеттерінің бағасы қымбаттайды. Облысаралық және қала маңындағы қатынастардың барлық әлеуметтік маңызы бар бағыттарға жол жүру құны 7% артады. Бұл туралы Қазақстан теміржол баспасөз қызметі ресми мәлімдеді. Ақпарларынша жолаушылар тасымалдау сапасын жақсарту, жылжымалы құрам паркін жаңарту, қызмет көрсетудің жаңа стандарттарын енгізу бойынша шаралар атқарылып жатыр. Мұнымен қоса осы жылдың 1-90-ында 50 жаңа вагон сатып алынба. Олар Алматы Маңғыстау, Қызылорда Семей, Алматы Өскемен және Нұрсұлтан Семей бағыттармен қатынайтын болады. Алматы облысында қой ұрлаған ұры ұсталды. Желтоқсан айында Қаратал аудандық полиция бөліміне 12 қойдың ұрланғаны жайлы арыз түскен еді. Полицейлер ұжымы бірден іздей бастай, дегенмен мал ұрлығын анықтау оңай іс емес. Десе де тәртіп сақшылары оқиғаның болғанына 2 апта өткенде күдіктінің ізіне түсті. Жедел іздестіру шараларын жүргізу барысында Ақсу ауданының тумасы ұсталды. 29 жастағы күдікті заңсыз ісін мойындады. Мал иесіне келтірген материалдық шығын көлемі 600000 теңгеден асады. Ұсталған 29 жастағы күдікті жасаған қылмысын толығымен мойындады. Қазір ол басқа да ұқсас қылмыстарға қатыстылығына тексерілуде. Аталған факт бойынша Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 389-бап 3-бөлігі бойынша тергеу жүріп жатыр.
Ойыннан от шықты. Панфилов аудандағы мектептің бірінде бомба бар деген ақпар берілді. Полиция қызметкерлері бірден білім мекемесіндегі халықты эвакуациялады. Анықталғандай тәртіп сақшыларына түскен шағым жалған болды. Жедел іздестіру барысында 14 жастағы жасөспірім фейк ақпарат таратқаны белгілі болды. Айтуынша мектепке барғысы келмеген, сондықтан осындай ақпарат таратқан. Қазір бұл бойынша тиісті тергеу жүргізілуде. Қазіргі уақытта сотқа дейінгі тергеу амалдары жалғасуда, тиісті сараптамалар тағайындалды. Тергеу аяқталған соң іс материалдары сотқа жолданып, нақты процессуалдық шешім қабылданатын болады. Спорттық гимнастикадан жетісулық жасөспірімдер Қазақстан чемпионаты мен кубогына дайындалып жатыр. Ел біріншілігі ақпанның басында Алматыда, екіншісі Шымкентте өтеді. Жерлестеріміз байрақты бәсекелерде командалық есепте жүлдегер атануды көздеп отыр. Оқу-жаттығу Талдықорғанда ұйымдастырылған. Болашағынан зор үміт күттіретін гимнастшының бірі Шыңғыс Тұрсынбаев. Ол елішілік спорт мектептер арасында Алматыда өтетін ел біріншілігінде алтын медальдан басты үміткер. Түрлі деңгейде ұйымдастырылған жарыстарда жүлдегер атанған өрен бұл жолда топ жаруды көздеп отыр. Қазір бабында. Мен 5 жасынан бері спортивный гимнастика қатысам. Мен бұйы 11 жасқа толам. Мағам конь, перекладина, сос снарядтар ұнайды. Соқта жақсы жасайым. Жарыстарға қатысам, екінші жросы разряд мен қорғайым. Спорттық гимнастшылар бәсекесінде ер балалар 6, қыздар 4 бағдарлама бойынша шеберлігін сынайды. Атап кетер болсақ, белтемір, ағашат, керме мен шеңбер және гимнастикалық кілемде акробатикалық еркін жаттығулар орындайды. Қазір өрендер қызу дайындалып жатыр. Сәбит Айтағов шәкірттерінің үмітті ақтарына сенеді. 4 қызымыз бар: Шамитко Александра, Кәусәр деген қызымыз, Жансая, Диляра деген қыздарымыз бар. Олдардан Мейіржан Нұртілеу, Абдуали Алинур, Айна Бұйықов Бек деген, Роман деген бар баламыз. Сол осы командамен бұйырса деп енді зборымыз жақсы өтіп, бәрі дұрыс болса, Құдай қаласа бір үшке кіреміз деп отырмыз енді. Жетісулық спортшылар республикалық жазғы жастар ойындарына да қатысуды жоспарлап отыр. Жерлестеріміздің басты мақсаты ел біріншілігінде жеңіске жетіп, Қазақстан құрама командасы сапына өту, артынша халықаралық жарыстарда өнер көрсету. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, әзірге айтар ақпаратымыз осы. Біз сіздермен ертең қауышамыз. Аман болыңыздар.